Аспан. Қанша шексіз де тұнық, биік те ұлық болғаныңмен, сұлық жатқан дүниенің тамырына қан жүгіртетін жарықтың мекені болғаныңмен, сен жерден қасиетті емессің. Иә, сенен түскен сәуле, сен құйған нұрлы тамшы, сен жаудырған қиыршық қар бәрі де жердің кеңдігіне тең келмейді. Кешір, аспан. Сенің шексіздігіңнің қасында жер беті ұлтарақтың пұшпағы болып көрінетін шығар. Бірақ оның дархандығы сенің бос кеңістігіңнен де құнтты. Адамның да, айуанның да азығы ақ жарылқап жер ананың қойнауынан қисапсыз табылып жатыр. Сендегі өрлік жердегі кеңдіктің садағасы. Бірақ адам өмір бойы сенің тылсымы көп тұлдыр кеңістігіңе қол созып, сендегі белгісіздікке ұмтылып өтеді. Аспан. Адамның бәрі ауаны қармап саған созылады. Сен оларды қабылдамайсың. Мұнартасың, құмартасың, бірақ жаныңа да жуытпайсың. Ақырында жоққа ұмтылған тіршілік тамырын арқалаған түйіншек адам жер бесікке бөленеді.